Бірге таза Қазақстан жалпы ұлттық акциясына қызылордалықтар үн қосты. 7000-нан астам адам белгіленген аумақтарды қоқыстан тазартты. World Clean Up Day аясында өткен шараның басты мақсаты тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеуге жіберу. Сондай-ақ тұрғындарды экологиялық мәдениет қалыптастыруға шақыру. Тазалық науқаны облыс көлемін қамтыды, ал бұл тек облыс орталығындағы орталық мешіт маңындағы көрініс. Табиғат жанашырлары мен еріктілер шараға бір кісідей жұмылып, айналаны күл қоқыстан тазартты. Әлемдік тазалық күніне орай Бірге таза Қазақстан жалпы әлемдік акциясы бүгін өткізілді. Бұл акцияға барлық бюджеттік сала қызметкерлері және жалпы тұрғындар және мекемелерге бағынысты кәсіпорын барлық ұжымдары қатысты. Бұл акцияның басты мақсаты жалпы тұрғындар арасында экологиялық мәдениетті қалыптастыру, жалпы табиғатқа деген жанашырлық таныту болып табылады. Бұл акция Қызылорда қаласы бойынша 9 локациялық орындарда жүргізілді және сонымен қатар аудан орталықтары мен ауылдық елді мекендерде белсенді түрде жүргізілді. Жалпы бұл акция 18 қыркүйектен басталып, 18 қараша аралығында әрбір сенбілік сайын өтеді. Сондықтан барлық тұрғындарды осы Бірге таза Қазақстан акциясына белсенді қатысуға шақырамыз.